Биыл ұлттық деректерді беру желісінің ең ірі операторларының бірі Қазақтелеком акционерлік қоғамының құрылғанына 25 жыл. Осыған байланысты Түркістандағы мекемеде ұзақ жылдар бойы қызмет атқарған 16 қызметкерге мерекелік төсбелгі тағылды. Бүгін таңертеңгілік өткен жиын барысында Қазақтелеком акционерлік қоғамының Түркістан қаласындағы филиалының желілік телекоммуникация цехының бастығы Ратбек Алшынбаев марапат иелерін құттықтап, сый сияпаттарын табыс етті. Мерейтой қарсаңында кеудесі жарқырағандардың бірі Абдуллаев Азамхан. Ол алғаш еңбек жолын 24 жасында бастаған. Міне содан бері бір мекемеде әртүрлі қызметтерді атқарып келеді. 35 жылдан аса уақыт бойы осы саланың қазанында қайнап, әртестерімен бірге бір терінің пұшпағын илеп келеді. Бүгінде аталмыш мекеменің жетекші инженер қызметін атқаруда. Осы уақыт ішінде атқарған еселі еңбегі елеусіз қалмай басшылық тарапынан құрметке бөленді. Алға қойған мақсатына жету үшін алдыңнан шыққан қиындыққа төзе білу қажет дейді ол. Сүйікті жұмысына деген ынтасының арқасында жас мамандарға үлгі болып келеді. Айтып жеткізу қиын. Отшы болып, екеніміз жетамайды, отшы жыл істегі бір жайда да өзі болмайды. Рахмет, мені қазақ тілім көзі өліп жұмысымызды парапаттып атқаныға өте қуаныштамын. Бұның кейінде сол салада қызмет етеміз деп ойлаймыз. Пандемия кезінде көптеген мекемелер онлайн жұмыс жасап, оқу қашықтыққа көшті. Осы тұста ауылдарды кең жолақты интернетпен қамту жұмыстарын атқаруда сала қызметкерлері аянбай жұмыс жасады. Мәселен, Қызыл Әскер ауылы 4G қызметімен қамтылса, мектептерге жылдамдығы жоғары интернет қойылды. Осыған атсалысып, тұрғындармен телекөпір ұйымдастыру жұмыстарын жоғары деңгейде үлес қосқан 12 азамат. Оңтүстік өңірлік телекоммуникациялар дирекциясының бас директоры Үсенхан Аубакировтың арнайы алғыс хатына ие болды. Бұл енді бұрынғы аудан көлемінде жұмыстар атқарылған, соған қарамастан барлық мекемелерге оптика желісін желілері тартылды. Біздің осы Түркістан қаласының да жалпы 72-дей қызметкерлер атқарады. Қазіргі енді мына біздің осы мына оптикалық желісін тарту арқылы барлық қазіргі жаңа технологияларды пайдаланып, осы қалпы халықтың сұранысына байланысты толық байланыс жаңағы несімен қызметімен қамтамасыз етіп отырмыз. Түркістан қаласының өзінде ұлттық компания мәртебесіне ие қазақстандық телекоммуникациялық компанияның қосымша 3 нүктесі бар. Мұнда барлығы 70-ге жуық адам жұмыс жасайды. Олар халыққа кең жолақты интернет, интерактивті теледидар, ұялы байланыс, жергілікті телеграф және алыс телефон байланысы тағы да басқа қызметтерін ұсынады. Түркістан қаласынан Жандос Семір, Медет Пірәлі, Тұран Түркістан.